Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз сіздермен картоп пен сиырмен лепешка дайындап үйренеміз. Болмаса хичин деп те атайды бұл тамақты. Ең бірінші картошкамызды осылай пюре жасап аламыз. Арасында комок болмағаны жақсы. Тұзымызды, бұршымызды қосып аламыз қалауымызша, және сиырымызды да теркадан өткіземіз. Жақсылап өткізіп алғаннан кейін барлығын араластыратын боламыз. Міне осылай дайындап алғаннан кейін барлығын араластырамыз. Өте қарапайым рецепт, осыдан және де ұн керек. Болды, осы 3 қоспа арқылы біздер хичин дайындап үйренетін боламыз. Осыдан кейін екеуін араластырып жібердік біздер уже. Және де ұнымызды саламыз. Ұнды жай-жаймен саламыз, бірақ ұн көп салу керек болады. Себебі аз салатын болсақ, картопымыз бізде бөлектеніп кетеді. Ұнды көп салатын болсаңыз, онда кәдімгі қамыр сияқты болады міне. Дұрыстап дөңгелектеп алғаннан кейін барлығын кәдімгі шелпекті илеген сияқты илейтін боламыз бір-бірлеп. Міне осылай барлығын илеп шығамыз кезекпен кезек. Егер ұн аз салатын болсаңыз, мына жандарының бәрі бытырап кетеді. Сондықтан осылай насыда болғанша істейміз. Тавамызға ештеңе жақпаймыз. Осылай келесі жағын қойып аламыз тоже. Осыдан кейін үстіне сары май жақсаңыз болады, дәмі өте дәмді болады. Міндетті түрде істеп көріңіз, өте оңай рецепт, отбасыңызға ұнайтынына сенімдімін. Өте дәмді болып шығады. Егер сізге рецепт ұнаса, лайк басып комментарий жазыңыз, біздің арнаға жазылуды ұмытпаңыздар.